Общем, баршаларыңа ассалаумағалейкум, жеке сіздермен бірге мен Жаспер. Достар, жаңа көргендеріңдей мен сіздердің көз алдарыңда Испания регионының аккаунтын ашқан болатын. Испаньол деген Испания, қателеспесем. Енді осы Испания регионына шолу жасайтын боламыз. Джекпот, анау мынау бәрін көріп тастаймыз, короче. Алдыңғы видеода дым актив жиналған екенсіздер, но соның өзіне де шүкір, достар. Енді осы видеоға максимальный лайк, просмотр жинап тастайық. Ал мен видеоға кеттім. Достар, енді бүгінгі видео озвучка сканди живой реакция болатын болады. Енді сіздермен бірге көретін боламын енді. Кетіп, достар, джекпоттан көрейік. Бисмилля. Еба, достар, джекпотта фамус тұр. Достар, мен өздеріміздің регионды көрмегеніме неше бір аптадай болып қалған шығар. Достар, мында эволюция фамус шығарған екен. И оның стенкасын, и лутбоксын, и парашютін. Бұл, достар, енді біздерге де қосқан шығар енді. Шын енді. Сөйтіп қараңдар, қатарынан төртеу тұр ғой жерде деген. Ал енді жерде бизон тұр. И хаустың наборы. И мынандай бір какой-то говно зат тұр жерде. Түксе тұра алмайсың, короче. Катанасы бар. Енді катана ма не мынау, короче. Паранг, достар, мынау. Короче, и машина, спорткар, короче. Енді, достар, біздерде ондай мына говно наборды шығарса да қасына мына затты қосып қояды, болды ше. Мысықтың тамағы, сондай сондай заттарды қосады. Болмаса Гарена, біздің Гарена жмот қой енді біздердің регионға именно. Мынау не? Бұл, короче, достар, мынау стенка. Қайсы анау өзгеріп тұратын стенка? И тұру, қандай уже ана М14. Мынандай ашылып жабылатын стенка ғой. Короче, енді біз сайонара нара нара бой. Так, бұл бізге де шықты. Еба, мынаны қараңдар, жеке золотой джекпотқа. Мынандай топовый набор тұр, достар, қараңдар. Еба, мынау мен мына золотой джекпоттың орны ауысып кеткен оны арда деген. Достар, біздерде әлі мына қыздың наборы тұр, білесіңдер ме соны? Ебать, мына. Қараңдар, Испания регионынан не деген заттарды шығарып қойыпты, қараңдар. Бізде хотя мынан, хотя анау ботский набор шығармайды да, именно сол қыздікі тұр ғой әлі. Ендігі айға дейін күтеміз мынаны деген. Айналдырып қояйық. Джекпотқа шолу жасап болдық, енді достар магазинге кеттік. Достар, қараңдар, еба, не ғой мынау? Аты не еді мынау? Головорездің наборы ғой мынау. Еба, қараңдар, ол заттарды мына жаққа қосқан. Мынаны да қосып қойған ғой даже мында деген. Достар, мына кейін жерде бір голубой неме отыр какой-то. И мынау маска индийский, мынау шаш, мынау космонавт. Тек мынау бұрынғы ботский, бірақ олдский заттарды қосқан жерге. Еба, мынаны қосып қойыпты даже деген. Мынау олдский киім ғой мынау деген. Кім біледі мынаны, достар? Үстіне деген мына самурайдың басын кидіріп жүруші едік қой баяғыда деген. И достар, мында бір етіктер өтпей қалған. Короче, мына магический клубқа шығарған киімдер мына, мынау бар. Так, мінекей мына суреттеріне қарай беріңдер, не бар, не жоқ екен. Общем, енді қыздарға көңіл бөлген екен көп. О, мынау, мынаның шлемі кайфовый. Мына әдеттегідей әр қайсы регионға, Индонезия регионға кірсең де осы бандит тұрады. Общем, енді олардың бояқ басы қандай екен де. Бірдей шығар қой енді, Гарена ондай жмот емес шығар. Че, о, достар, қараңдар жерде. Событиядан мынаны көріп қалдым. Мына, достар, еба, мынау деген кезінде 2020-2023 жылы шыққан футболка емес мынау деген. Еба, достар, қараңдар. Бутсынайын. Еба, не деген футболка бар? Астына түссей. Еба, не деген футболкалар, қараңдар, достар, мына жерде. Мына деген тегін береді, по-моему, қараңдар, мынандай жинайсыңдар ма, сондай ғой. Еба, Гарина, что товарищ, блядь, нахуй. Көріп шықтым, қызық. Короче, мынаны қараңдар, достар. Еба, мынаны тегін береді, мынаны қараңдар. Мынандай жинайсыңдар, қараңдар, мынандай жинайсыңдар. Тегін береді. Қалай ол? Достар мен достар, қараңдар. Білесіңдер, біздің регионда кәдімгідей қазақша солар ұстайды мына рангты. Мен де, достар, тезірек 12 уровеньді ашып, рангты кім ұстайды екенін көргім келіп тұр, короче, достар. Осымен бүгінгі обзор бітті, короче, осы регионға обзор бітті. Видео ұнаған болса, ана тіркеліп, лайк басыңдар, ебей.